Төтенше жағдай департаменттің мамандары кәсіби шеберліктерін пысықтады. 5-6 қараша Қазақстан бойынша қыс 2020 республикалық командалық штабтық оқу-жаттығу өтті. Биыл карантиндік шектеуге байланысты іс-шара бейнеконференция арқылы өтіп жатыр. Төтенше жағдайлар департаменті жедел штабының алға қойған міндеттерін онлайн байланыс арқылы орындап жатыр. Осылайша азаматтық қорғаныс жүйесінің мемлекеттік күш құрылымдарының өкілдері қыс мезгілі кезінде төтенше жағдайлардың алдын алу мен салдарын жою әрекеттерін талқылады. Учения будут проводиться в два этапа. Оқыту жаттығу екі кезеңде өткізіледі. Біздің департаментке 6 тапсырма берілді. Оларды бір карта арқылы және қағазға салып орындап жатырмыз. 6-қарашада өңірдегі табиғи және климаттық ерекшеліктерді ескере отырып жаттығулар жасалады.